Почти. Сәлем, достар. Бүгін біз Зомби против России дейтін ойынды ойнайтын боламыз. Бірінші бөлім бұл. Достар, иә, көпшілігі біледі. Бұл ойынды кімдер түсіргенін ұмытып қалдым. Бірақ көп ютубер түсірді. Достар, енді мен атымды қоямын. Атымды ми и достар, иә, мен ағылшыншада и і жоқ қой, сол үшін өздерің айтып қараңыздар. Атымды білетін шығарсыздар. Білмесеңіздер, комментарийға жазып қойыңыздар. Мейір. Достар, мен описание дейтін білмеймін, қалай салатынын. Давай, достар, ок деген басамыз. Міне. Бастым. О, попкап. Попкап Games President. Зомби. Мен өзім бұл толықтай білемін. Бұлар оп оңай. Мына кәдімгі горохта шертіп қалады. Горохтар шертіп. Шертіп емес, қолдар жоқ қой. Мен де қуамын, достар. Кім болса шертіп қалады деп айтып қоямын, байқамай. Естесіз қайғы. Комментарий. Комментарий. Аптын сізге керек болатын. Иә, күндер алып. Маған 100 күн керек, 100. Болды, міне 3 горох енді бізде. Үш-үштеп пытырлап. Үш-үштеп, үш-үштеп. Қараңыздар, жасай екеу сияқты. Бірақ мына артқа шығып жатқан горох дейтін екеу болады, алдыңғы сөйтіп екі жақтан екеуге болып тұр. Ой, үшеуге бөлінеді. Оп-оңай бөлек. О, күнбағыс. Күнбағыс. Достар, бұл бақбақ гүл ғой, бақбақ гүл. Бірақ біз оны күнбағыс дейміз. Оқып алыңыздар. Болды. Оқып болған жазды. Мен де келесіне кеттім. О, үшеуі. Үшке созылды. Күнді қоямын. Күнді аламын. Тағы да күнді аламын. Қоямын. Мә, мина берсе екен. Мина. Картошканы асында білмейді ғой, мина дейді. Мина дейтін қандай не зат еді? Жазып кетіңіздерші. Картошка масына бірдеме ғой. Жоқ, картошка бар ғой. Картошканы достар білетін шығарсыздар. Кім бұл ойынды білмейді, комментарий жазып кетсін. Бәрі комментарий, комментарий ғой маған. Достар, маған бәрі комментарий ғой. Комментарий маған бәрі. Комментарий енді отырып жазып тастамаңыздар. Миллиард қылып комментариясымен жарылып кетеді, ойнайды. Өздеріңіз біліңдер. Ойбай, қойып. Меня ойбай деп отыр. Енді күнба қойдым горохты. Алдына енді горохты қою керек. Білмеймін, қоямын. Алдына қоямын енді. Бұлар біреусі жеңіп, біреусі кішкене ұзақтау жеңеді. Ұзақтау емес, нормально, бірақ жеңе алады. Екеуі болса вообще пытырлатады. Екі горох қалай пытырлады. Хотя бы андай аузында перемоттар толып тұратындай екен. Болса екен, кім біледі, горохтардың аузында перемот толып тұратындай. Комментарийді қайта айтпай ақ қояйын. Бірақ жазып кете салыңыздар. Төрт минут болды. Ұмытып кете беремін. 5 минут болыпты. О, конус бас. Жаман бұл картошка аламын енді бұл. Картошка береді. Білем бұндайды. Ана жерлер бермейді. Осыдан кейінгі каткада береді. Білмеймін не үшін бұндай болатынын, әйтеуір. Не үшін екенін білмеймін. Білсеңіздер, комментарияға жазып кетіңіздер. Да. Бұх. О, достар, басына басып қойдым. Бірақ не охотно бар. Дайындаған да жоқпын. Достар, менің миым қатып кетті. Бірінші ананы айтамын, бірінші мынаны айтамын. Бұлан күтпеймін. Достар, мен 4 минуттан кейін видеоны аяқтаймын. 4 минуттан кейін, осы емес, 4 минуттан кейін. Достар. Достар. Это... Ой. Достар. Сіздер компьютермен түсіргенді қалайсыздар ма, компьютермен? Енді өскен кезде это жайлап компьютер алып, сөйтіп видеолар түсіріп бастайды компьютермен. Вообще телефонда нормально бізге. Телефонмен де ағам көп подписчик жинап отыр. Каналға ауыстырғаным да жаман болды. Есім бар, мен неғып бүйтіп горох қоймай кеттім. Оны білмеймін әйтеуір. Я мен қандай тупой екен. Комментарий жазбай қойсаң, сен тупойсың, сен тупойсың. Менің миым жасамағаннан бұл. Менің миым жөнделмеген. Сантехник шақырып, ертең жөндетемін. Ат, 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 ат. Бірақ. Достар. Менің басым жасамайды. Басым просто, басым. Басым өте жасамайды. Қалған бүкіл денем жасайды. Тек қана басым ғана жасамайды. Болды. 2 минут қалды видеоны аяқтап. Мен видео түсірерді ағам айтқанмын. Ағам сол кезде 10 минут қылып түсіріп. Достар, ағам 31 ауыз видеосын көрген шығарсыздар. Сол жақта менің видеом байқамай ортасына аяқталып қалды. Енді сол үшін менде арнамда көп видео шықпай кетті. Мен күнде түсіремін, жартысын аяқталып қоя береді. Сол үшін ағам маған айтты, 10 минуттан асырма деп. Енді міне сол асырып отырған жоқпын. Мына жаққа қоямын. Ана міне. Достар. Осының алдын сабын қойып жіберемін. Болды. Сен бет көрсете сала керек қой бүйтіп. Видео аяқталуына шамалы уақыт қалды. Достар, кешіріңіздер, видео қысқаша болғанына, өйткені әйтпесе видео арнамда видео көп шықпай кетеді. Сол үшін ғой. Ал енді қарап отырамын осыны. Зомбиларды сыртынан қараңыздаршы. Не жоғары? Тымда үй жоқ, талған болып тұр. Достар, мен осымен видеоны аяқтаймын. Сіздермен болған мен Қуаныш Медбек. Сау болыңыздар, кешіріңіздер, видео қысқаша болғаны. Телепортация. Достар, магазин телепортация жасап жіберді. Так, сау болыңыздар.